Ассаламу алейкум. Бүгін мен үйде бұқтырылған еттің оңай жасау әдісін көрсетемін. Бізге 6 литрлік үлкен кастрюль қажет болады. Еттен мен 1 кг майлы сиыр етін, 1,5 кг сіңірлері бар сиыр еті және 1,5 кг таза филе алдым. Табаның түбіне алдымен майлы етті салыңыз. Міндетті түрде майлы бөлігін төмен қаратып саламыз. Бірінші қабатты осылайша жаямыз. Енді біраз тұздап, одан кейін қара бұрыш себіңіз. Пиязды жарты сақинаға кесеміз, оның 1/3 бөлігін қазір саламыз. Әрі қарай сіңірлі етті бір қабатқа салыңыз. Үстіне пияз. Қайтадан тұздаймыз және қара бұрышты қосамыз. Үшінші қабатты бүкіл филе етіп саламыз. Қалған пиязды үстіне салып қою керек. Және де ақырында қалған тұз бен бұрыш себеміз. Соңында 2 лавр жапырағын салыңыз. Қақпақты жауып, қатты отқа қойыңыз. Ет қуыра басталған кезде астындағы май қыза бастады деген сөз. Енді баяу отқа қойып, етті бұқтырамыз. 3 сағаттан кейін қақпақты ашып, түбін ақырын жоғарыға аудару керек. Сонда ет біркелкі сынып, барлық шырынды толығымен сіңіреді. Тағы да қақпақпен жауып, баяу отта қалдырыңыз. 2 сағаттан кейін біздің бұқтырмамыз дайын. Етті бірден банкаларға салыңыз. Әр порцияда филе мен ет бар екеніне көз жеткізіңіз. Үстінен сорпаны құйып, тығыз жабылатын қақпағын жабыңыз. Барлығы 4 литр дәмді үй бұқтырмасы шықты. Көріп отырғаныңыздай, пияз түгелде еріген. Біз бір тамшы су қоспасақ та, сорпаның қанша алынғанын қараңыз. Енді не пісіремін деп басыңызды сындырудың қажеті жоқ. Тек қана гарнир ойлап табу керек. Мұндай қорлар ұзақ уақытқа созылады. Ал ақшамен санағанда дүкеннен сатып алудан гөрі арзанырақ. Әрине сапасы да жоғарырақ болады. Осы рецепт сізге ұнайтын болса, лайк басыңыз, пікіріңізді жазыңыз және біздің арнамызға жазылыңыз. Қоңырауға басуды ұмытпаңыз, сонда сіз әрдайым жаңа видео көретін боласыздар.